тұрғындар мәселесін тиімді және жылдам шешу қостанай қаласының әкімі марат жүндібаевтың төрағалығымен өткен аппараттық кеңес барысында айкөмек ақуалдық орталығына келіп түсетін шағымдар мен ұсыныстар талқыланды олардың бірқатары тұрғындардың аула алаңдарын набаттандыру, жол жүру белгілерін қалыпқа келтіру сынды мәселелеріне бағытталған Айкумек ахуалдық орталығы мемлекеттік органдар мен мердігерлік ұйымдардан сондай ақ қаланың коммуналдық қызметтерін біріктіретін бірінға аялан. қала басшысы атап өткендей жыл бері орталыққа 8.078 өтініш келіп түскен оның 7.782-сі орындалып 296 мәселе қаралу үстінде сондай ақ шағымдар мен ұсыныстардың 180-ге жуығы өткен жылдан бері қарастырылып келеді дейді марат жүндібаев олардың басым бөлігі мердігерлік ұйымдар коммуналдық қызметтер мен полиция басқармасына жиын барысында екі апта бұрын берілген тапсырмалардың орындалғандығы тексеріліп қорытындыланды по жалобе жителей микрорайона аэропорт өткен аптада тұрғындардың мәселесін шешуге бағытталған бірқатар тапсырмалар берілді өткен жылдың отыз бірінші қазанынан бері шешілмеген мәселенің бірі әуежай шағын ауданында өндірістік жұмыстардан кейін тротуарларды дұрыстау болатын жақын арада мердігерлік ұйымдардың бірі оларды қалыпқа келтіріп траншея құммен толтырылды сонымен қатар миришинченко көшесінде өртенген ғимараттың екінші қабатында реттеу жұмыстары жүргізілді қалалық мониторинг және жеделден ден қою орталығына келіп түскен өзекті мәселенің бірі сыртқа жарнама объектілері мен ғимараттың қас келбеті жыл басынан бері осы сауалға бағытталған он шағым қабылданып оның 11-і орындалған ал үш өтініш әлі де қарылу үстінде әсіресе қобыланды батыр даңғылы аумағы мен қайырбеков кубиев қиылысындағы билбордтар сын көтермейді дейді марат жүндібаев қала жауапты атқарушы органдарға жақын арада оларды ретке келтіруді тапсырды есть нормы кез келген аймақтың қаланы басты мәселесі өңірдің сыртқы келбеті сәулет және құрылыс бөлімі ғимараттардың қас келбетіне назар аударып дұрыс орнатылмаған жарнама объектілерін жоюлары керек бұл олардың басты міндеті бекітілген занбар бар сауда дүкен сауда орталықтары барлығы кеш уақытта жарықтандырылған болулары керек сондықтан сыртқы жарнама белгілі бір талаптарға сай болулары тиіс түнде олар мүлдем көрінбейді тіпті көше бойларында орнатылатын дөңгершектер де заңға сәйкес орнатылуы керек жол белгілері де басты мәселенің бірі себебі оқыс оқиғалардың басын бөлігі олардың реттелмегеніне байланысты орын алуда қазір бұл сауал бойынша елу шағым келіп түскен тридцать из них елу шағымның өткен жылдан бері келе жатыр орталыққа жүгінбегендердің де саны әсіресе юбилейный 5, барадин, 203 мекенжайлары бойынша жол белгілері қуантарлықтай жағдайда емес сол себепті аз уақыт ішінде барлығын дұрыстап атқарылып жатқан жұмыстардың тиімділігін көрсету керек сонымен қатар жарықтандыру мәселесі де қалыс қалған жоқ ахуалдық орталыққа көшелерді шамдармен қамтамасыз ету бойынша 75 өтініш келіп түскен 72 сі шешімін тауып үшеуі әлі де қаралып жатыр қала басшысы барлық сауалдарға назар аударып тұрғындардың сұраныстары мен өтініштерін орындауды тапсырды Жанария Жанова, олжас есенжігітов қостанай телеарнасы